Бүгін Қазақстанның ұлттық валютасына 28 жыл толды. Теңге ТМД аумағындағы ең жас валюта болып табылады. Жеке банкноттарды енгізу Қазақстанға нарықтық экономиканы құруда алғашқы қадамдар жасауға мүмкіндік берді. Теңге атауы түркінің денге сөзінен шыққан. Орта ғасырларда ұсақ күміс монеталарды денге деп атаған. Бірінші серияның дизайны бірнеше ай бойы қарындаш, акварель және су бояуларымен қолдан жасалды. Халық арасында дүрбелең туғызбау үшін ұлттық валютаны әзірлеу процесі барынша құпия түрде жүргізілді. Теңгенің алғашқы топтамасы Ұлыбританияда басылып шығарылды, ал бірінші монеталар мен тиындар Германияда соғылды. 1993 жылдың қараша айында тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың тарихи жарлығымен Қазақстанда ұлттық валюта енгізілді. Осы сәттен бастап тәуелсіз Қазақстан мемлекетінің қалыптасуы мен дамуының жаңа кезеңі басталды. Мұндай оқиғалар әр елдің тарихында бір рет болады. 2 жылдан кейін елімізде банкнот фабрикасы ашылды. Содан бері банкноттар Алматыда, ал монеталар Өскемендегі монета сарайында басылып шығарылады. Ұлттық валютаның 28 жылдық тарихында ең үздік қорғаныс элементтері қолданыла отырып, банкноттардың бірнеше дизайны шығарылды. Теңгеде ең жиі бейнеленген тарихи кейіпкер орта ғасырлардағы шығыс философы Әбу Насыр Әл-Фараби болса, ең жиі бейнеленген нысан Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесі болған. 2007 жылы теңгенің жаңа символы бекітілді. Қазақстанның монеталар мен банкноттары халықаралық нумизматтар байқауларында алдыңғы орындардан көрінуде. Қазақстанда ұлттық валюта күні өздерінің кәсіби мерекелерін қаржыгерлер атап өтеді. Тәуелсіздіктің мерейлі жылында әрі қаржы министрлігінің 100 жылдығына орай Нұр-Сұлтанда қаржыгерлер аллеясы ашылды. Осылайша қаржы министрлігі ғимараты жанында 100 көшет отырғызылды. Ұлттық валютаның енгізілуі тәуелсіз экономикалық және ақша несие саясатын жүргізуге мүмкіндік берді. Бүгінде теңге төл тәуелсіздігіміздің басты символдарының біріне айналды. Тәуелсіздіктің 30 жылдығын атап өтуге қатысты барлық шаралармен 30 жыл KZ сайтында таныс бола аласыздар.